2x квадрат минус 3 тұбырасты 5x қосылған 10 тең 0 деген квадрат теңдеу беріліпті бізде. Так. Ол жерде бірден дискриминант қолданып кетсек болады. Дискриминант 3 тұбырасты 5-тің квадраты минус 4 көбейтілген 10 көбейтілген 2. Так, 3 тұбырасты 5-тің квадратын ашайық. Ол бізде 9 көбейтілген тұбырасты 5-тің квадраты 5 болады. 45 минус 82. Так, бұл жерде бізде дискриминант минус сан шығайын деп тұр. Так, мына жерде 37 минус, я минус 37. Біз білеміз, дискриминант кіші болған кезде 0-ден бізде жауабы болмайды. Сонда бізде С жауабы дұрыс екен.